Шымкент қаласына кіріп шығу 28 наурыздан бастап кешке 21:00 мен таңғы 7:00 арасында тоқтатылады. Бұл жайында мегаполис әкімінің орынбасары Ербол Садыр бұқаралық ақпарат құрал өкілдерімен өткен брифингте хабарлады. Сонымен қатар әуе рейстерімен темір жол қатынастары тоқтатылады. Ал вирус жұқтырған азамат пен оның анасы тұрған тәуелсіздікке 20 жыл тұрғын алабы 14 күнге карантинге жабылды. Тұрғындар тек дәріхана мен азық түлік алуға сыртқа шыға алады. Карантиннің ережесін бұзған азаматтар қатаң жазаға тартылуы мүмкін. Ал жағдайы төмен отбасылар мен артық қоры жоқ жанұялардың жағдайы не болары әлі белгісіз. Құзырлы органның айтуынша, әр үйден анкета толтыру арқылы нәтижесіне сай көмек көрсетілуі мүмкін. Брифингте талқыланған екі өзекті мәселенің бірі медициналық бетперденің қымбаттауы мен жетіспеушілігі. Қаламызда бетперде шығаратын 18 фабрика мен шағын кәсіп орындар бар. Олар бүгінге дейін 502300 маска тігіп үлгерген. Күніне 60000 данасын өндіреді. Осы қарқынмен жұмыс жалғасса, бір аптаның көлемінде қала тұрғындарын толықтай медициналық бетпердемен қамтамасыз ете аламыз, дейді әкімнің орынбасары. Шаһарда антисептик шығаратын 3 кәсіп орын бар. Олар күніне 10 тонна залалсыздандырылған құрал шығарады. Өнімнің көлемінің артуы үшін кәсіп орындарға мемлекет тарапынан көмек көрсетілуде. Айта кетейік, коронавируспен қарсы күреске мемлекеттік бюджеттен 4,4 триллион теңге бөлінген. Ал Шымкент қаласының қорынан 230 миллион теңге жұмсауы көзделіп отыр. Ерікті кәсіпкерлер бөлген қаражаттың жұмсауы бағытын қадағалаушы арнайы 7 адамнан тұратын Шымкент әлеуметті кәсіпкерлік қоры комиссиясы да құрылған. Бүгінде басты іс-шаралар вирустың таралмауына бағытталып отыр. Коронавирус шыққан азаматтың тұрғылықты жері бойынша Шымкент қаласы Абай ауданының тәуелсіздікке 20 жылдық тұрғын алабы 14 күн тізбелік карантин енгізілді. Қазір медицина қызметкерлері жергілікті тұрғындардың денсаулығына бақылау үшін үйлерді аралап, барлық медициналық тексеру шараларын жүргізетін болады осы елді мекенде. Одан кейін екінші, осы елді мекенде күнделікті дезинфекциялау, көшелерді барлығын күнделікті дезинфекциялау жасау жұмыстары жүргізіледі. Одан кейін бұл елді мекенге енгізілген карантинге байланысты бізде енді халықта түсінушілікпенен қарау керек. Бұл атқарылып жатқан шаралардың барлығы осы біздің халқымыздың амандығы, халықтың денсаулығын, амандығын осы қазіргі жағдайда вирустың тарамауына байланысты қолданып жатқан шаралар. Сондықтан осыған карантин енгізілгеннен кейін осы елді мекеннің азаматтарының барлығы осыған түсіністікпен қарау керек.